Алейкум, достар! Сіздермен бірге Аза Тайм. Және де бүгін біз керемет видео түсіретін боламыз. Бүгін біз жарыс ұйымдастырайын деп жатырмын. Енді жарысымызды бастаймыз. Міне, біздің жігіттер дайын тұр. Мен джетпагымды алайын, санайын. Видео ма деп жатыр. Иә дейік енді. Ойбай, достар, иә дедім. Анау мопедін алып алсын енді. Бәрі да дайынсыңдар ма дейік, дайынсыңдар ма дейік, дайынсыңдар ма? Иә, иә дейік. Ок, давай, дайынсыңдар ма? Ал кеттік. Бір, екі, үш, ал кеттік, бастаң. Давай, достар, мына жақта қызық кетіп жатыр. Міне, кетті бәрі. У! Үстіне қарап жүреміз, достар. Енді міне, бес адам жарысып жатыр, бірі тартпай жатыр. Ең соңғы бірінші кім баратыр екен, көрейік. Ал әне, қызық болып баратыр. Бірінші кім бара жатыр, көрейік. Ал енді, достар, аналар даже менен де мықты, тез шығып жатыр. Бірінші кім шығып келе жатыр, көрейік. Мейіржан келе жатыр бірінші. О, мені қағып кетті анау. Екінші Нура, үшінші Качок. Ал енді кім қалай шығады екен, көрейік. Астында кім келе жатыр? Дәл менің астымда ма? А, жоқ, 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 ең жоқ, менің астымда біреу келе жатыр. Давай, е, мынау біреу ұшып жүр джетпакпен. Кім? Качок, достар, качок. Качоктікі саналмайды. Сосын тағы біреу ұшты джетпакпен. По идее, ол Айдын. Ол көрейік, кім қалай шығады. Көрейік. Юху деп шығайық, достар. Енді мен өзім жете алмай қалдым. Кім бірінші, кім екінші барады, даже білмеймін, достар. Ертең айқай болып жүрмесін. Е, біреу жол қысқартып кетті. Е, бірақ жол қысқарта берсін, достар. Енді ол тіке жолмен емес, қалай барса да мейлі. Бірінші кім барды екен, көрейік. Е, болмайды, болмайды. Айдын, Айдын, кете дейік, кете дейік. Айдын, кете, болмайды сенікі. Айдындікі саналмайды. Качокты көрдік. Айдын мен Качоктікі саналмайды, оларға ақша берілмейді. Қазір, достар, екінші кім келе жатыр екен, джетпакпен ұшып қарап келейік. Мына жақта біреу случайно жол бұзып келе жатыр. Қарайық, кім екен. Бүйтіп жоғарысынан қарап тұрайық, достар. Міне, мына жақта біреу келе жатыр. Бұлар бәрі джетпак алып келеді. Мен бір рет кете дейік. Саналмайды оныкі, достар, вообще джетпак. А, міне, мынау Әділ келе жатыр. Кеттік, ана екеуін қарап келейік. Ана жақта екі адам қырылып жатыр. Мына жақта біреу Әділ келе жатыр. Енді екеуі Әділ келе жатыр. Ананы көрейікші, достар, мынаны. Мынау Әділ келе жатыр ма екен? Жайлап үстінен қарай салайық, достар. Әне, бірінші біреу шықты, достар. Ол Әділ шықты. Енді мынау бірінші кім шыққанын көрейік, соған ақша береміз, достар. Енді 99 миллион жеңіп алды. Көрейік өз еңбегімен. ДЛТ дейік, ДЛТ бір орын дейік, ДЛТ бір орын. Ана екеуі качокпен саналмайды, достар. Ақша 99 миллион дейік, миллион береміз енді, достар. Загр бітсін дейік, загр бітсін, загрузка толып жатыр. Екінші Нура, екі Нура, 80 миллион, 80 миллион. Мейіржан, Мейіржан. 60 миллион. 60 миллион береміз Мейіржанға, достар. Ок, ок, ок. Жаңа үшінші орын. Мейіржанға, достар, көздеріңізше, Мейіржан дейтін қайда? Мейіржан, Мейіржан. Оған енді дать денег дейміз да. Дать денегке, міне. Көздеріңізше, 60 миллионны берейін. Міне, Мейіржанға бердім. Барды ма дейік? Барды ма дейік? Міне, болды, рахат ет. Міне, осылай да, достар, жарысымыз аяқталды. Енді тағы да осындай жарыс көргілеріңіз келсе, лайк басып, каналға тіркеліңіз. Келесі жарыс осыда, менің осыда болуы мүмкін. Менің каналымда 300 подписчик болғанда тағы жарыс жасап қалуы мүмкін. Осы серверге кіріңіздер. Ал сіздермен болған Азатайым. Давайте.